Бізде жігіттер бар, субханалла. Уағыз айтып атсаң, шеке бастырысады. Осыларақ тамақ жегізбейді. Себебі оның дүниесі бар қалтасында. Себебі оның астында тағы бар да, мансабы бар. Ағайындар, мына уағыз насихат айтылған кезде, сол шеке басы тырысқан адамның, Алланы хақ деп саған танытып атқан кезде, Алланың, Құраны оқылған кезде, пайғамбар сасым хадис айтылған кезде, бәрін жиыстырып қой. Ол мансабың да, мыс-мыс ақшаң да ол пайды, ол уақытша нәрсе ағайындар. Қазақ айтады шынды шеке бастырысқанға, үш ақ ауыз сөзбен, өскенді де көргенбіз дейді, бөскенді де көргенбіз дейді, өсет, бөсіп болған соң өшкенді де көргенбіз дейді. Болғанды да көргенбіз дейді, толғанды да көргенбіз дейді, болып, толып болған соң солғанды да көргенбіз дейді. Асқанды да көргенбіз дейді, тасқанды да көргенбіз, асеп тасып болған соң сасқанды да көргенбіз дейді. Болды, бітті міне. Қараңыздар, сондықтан біз қаяқтан жаралдық, осыған мән берейік, біз қаяқтан жаралдық. Абу Бакр Джазайри деген ғалым айтады, осы мен адам баласына таңғалам дейді, өзі қаяқтан шықты дейді. Кішкене адам көкірегін керер кезде, тәкаппарлық жасайтын кезде, бір қарасында қаяқтан шыққанына дейді. Әкесінің қай жерден шықты ол дейді. Қай жерден шықтық біз әкеміздің? Зәр шығатын жерінен шықты. Қай жерден барып жатты дейді ол. Анасының зәр шығатын жерінен барып жатты дейді. Ол сөздің ұяттығы жоқ. Ол ақиқат. Сондықтан адам көкірегін, мұрнын шиіріп, көкірегін керер кезде қарасын дейді қаяқтан шыққанына дейді. Сондықтан Расул Акрам саллаллаху алейхи уассалам, адамзаттың асылы екі дүниенің сардары, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады. Адам бүйт асып та кетпе дейді, түсіп те кетпе дейді, ортада болыңдар дейді. Ортада болыңдар, себебі қаяқтан шықтық біз, ортадан шықтық қой ағайындар. Ал тәкаппарланатын болса, мына Абайдың биыл 175 жылдығы болады. Абайды әлем мойындап жатыр, Абайды Европа мойындап жатыр. Сол Абай айтады, сол тәкаппарланған адамға айтады. Алланың хақ дінін айтып жатқан тыңдамаған адамға айтады. Адам бір боқ дейді, көтергені боқтың қабы дейді міне. Боқтан сасық боласың өлсең дағы дейді. Сені мен теңбісін деп мақтанасың, білімсіздік белгісі ол баяғы дейді. Кеше ғана бала едің дейді, бүгін келдің талай жасқа дейді. Көз жетті бір қалыпта тұра алмасқа дейді. Адамды сүй, Алланың хикметін сез, не қызық бар бұл өмірде одан басқа дейді. Қызық жоқ бұл өмірде одан басқа. Ағайындар, бір бірімізді міне өстіп сыйлап, мынау бір бірімізді танып, бір бірімізді құрметтеп өткеннен басқа қызық жоқ. Алланы танып өткеннен басқа қызық жоқ. Сондықтан Алла тағала Құранда не қыл деді? Вашкурули вала такфурун. Маған шүкір етіңдер де, күфір етпеңдер. Күфір не? Қарсы келмеңдер деді. Қарсы келмеңдер деді. Сіздер қарсы келмейін деп ойлайтын шығарсыздар. Жоқ, мен қарсы келіп жатқан жоқпын дейді. Жоқ, ағайындар, көбінде біз қарсы келеміз. Немен білесіздер ме? Құдадан ұят қой, құдағидан ұят қой, қалай арақ қоймаймын дейді да. Құдайдан қашан ұяламыз? Болды ғой, құда құдағидан ұялатын уақыт кетті ағайындар. Кетті ол, құдайдан ұялыңыздар енді, бітті. Қараңыздар, харамы болған үйге періште кірмейді деп жатыр, періште деп жатыр. Харамы болған үйге періште кірмейді. Ал той жасайды, көптен күткен қызын ұзатады, көптен күткен ұлын тойға жаңағы үйлендіреді. Сонда не қылады? Ая Құдай деп қояды. Қолына ұстамағаны шайтанның нәжісі. Құранда нәжіс деп келеді мұны. Нәжіс деген білесіздер ме не екен? Ұлы сөздің ұяттығы жоқ, боқсыдық дейді. Ненің? Шайтанның боқсыдығы дейді. Қараңыздар, Құранда келіп тұр, Алла тағала айтып жатыр. Мен Алланың сөзін айтып жатырмын сіздерге. Соны ұстап аламыз да, Алла екі жасты бақыт деп дейміз да. Ай екеуі ажырасып отырса не дейміз? Құдай ай не жаздым мен дейміз да. Жазатын сол тойда жазып қойдың. Міне сондықтан субхан алла, некесін қиып адалдап шығарып салсаң, ертең сол баладан бала туылмайды ма? Әлхамдулилля. Қараңыздаршы, міне бүгін міне осы үйге келдіңіздер, дастархан жайылып тұр, барлығы тұр ғой, қараңыздар, бәрі тұр. Енді сол нәжіс тұру керек бос жерде. Береке де қашып кетеді, ол істеген мәрманың барлығы. Мынау садақа болмай қалады. Мынау қараң, мынау жария садақа дейді мынаны. Мына жария садақа, адам баласын дейді Алла субхана алла тағала Мунафиқун сүресінде айтады. Дүниеге қайтарсам не істер едің деп сұрайды екен. Не істер едің дейді екен.
Сонда намаз оқып келер едім, хаджға барып келер едім, қараңыздар, ораза ұстап келер едім, Құран оқып келу үйтіп айтпайды екен. Бірінші айтатын сөзі, «Я Рабби, дүниеге қайтарсаң, мол-молынан садақа беріп келедің» айтады екен да. Садақа ираддул бәлә дейді пайғамбарымыз. Садақа түрлі бәлені қайтарады дейді. Қараңыздар, ал енді мына беріп атқан шадиярдың садақасы. Анасымен екеу дастархан жайып, міне мына марқұмдардың атынан деп садақа атап атыр да. Бұны жария садақа дейді. Ал енді осы жерге қазір үйге кіріп атырмын ғой бір. Бір 100 грамды қояқты десе, бұл садақаға айналмай қалады бұл. Бұл харам дастарханға айналып кетеді. Сондықтан ағайындар, осы мәселеге мән беріңіздер қаптырақ. Құдайы тамақ деген сөз Құдай үшін берілетін тамақ. Құдайы тамақ дейді. Ойлап қалмаңыздар, тек қана жаңағы біреу қайтыс болғанда береді деп. Жоқ. Құдайы тамақ Алланың разылығы үшін. Машина алдың ба, Құдай тамақ беріп жібер. Әлхамдулилла. Қызыңды шығарып салдың ба, Құдай тамақ. Өл тірісі деген білесіздер ма не екен? Қызды шығарып салғанда өлі тірісі деген шүкір өлілерге және тірілерге жаят дастарханды. Өлі тірісі деп қазақ айтады бұны. Дұрыс па? Міне даналық қайда жатыр. Міне даналық. А біз өлі тірісінің аяғына 100 грамм тұрамыз да, Алла сақтасын да. Не болды сонда ол? Сондықтан ағайындар, «Вашкуру ли вәлә тәкфурун» «Маған шүкір етіңдер да, күфір етпеңдер» деді. Күфір етпеңдер деді. Сондықтан ағайындар, бұны мен неге айтып жатырмын? Бүгін мына жайылған дастархан, бұл Алланың қалауымен қуанышқа жайылып жатыр да. Ата бабамды еске алайыншы деп мына қаншамасына мынау қараңыздар жазып берді тізімді. Жазып берді да. Субханалла, ертең артымыздан не барады біздің? Ертең біздің артымыздан не барады? Перзентті тәрбиелейміз, ертең анау есігі де жоқ, тесігі де жоқ. Ойлаңыздар, есік тесігі жоқ, квартираға барасыздар. Есік тесігі жоқ ол жерде, тереңдігі 2 метр болады. Ені 1 метр болады, ұзындығы 2 метр болады. Бол сол жерде қаласың. Сол кезде о жердің өзінде Алламен болып қаласың да. О жердің өзінде. Сол кезде, «Я Рабби, артымнан іздейтін бір перзентті тәрбиелегенімді еді ғой» деп пұшайман болып бармақ шайнайсың. Міне қазағымыз 70 жыл бойы Құдайды жоқ дегізгеннің өзінде үйінде хатім Құранын беріп келді ғой, дұрыс па? Хатім Құранын беріп келді. Соны жоққа шығарып жүргендер бар қазір, Құдай сақтасын да. Біз бала күнімізде хатім Құран дейтінбіз, білмейміз ғой енді. Сөйтсек хатмел Құран екен да бұл, қараңыздаршы. Хатім Құран береді екен да үйінде. Қараңызда, асы оны жоққа шығарып жүр қазір. Алла сақтасын, ол деген өлілер естімейді ғой, пәлен ғой, түгілен ғой деп білгіш болып жүргендер көп қазір. Ағайындар, өлілер, субханалла, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам хадисі бар. Сендер естімегенді естейді деген, бірақ жауап қайтарылмайды деген. Сендер естімегенді естейді деген, бірақ жауап қайтарылмайды деген. Қараңызшы, бірде бір 6 жасар бала келеді, бір үлкен ғұлама әулиенің алдында келеді. 6 жасар бала келеді. Қараңыздар, 6 жасар бала келіп, ғұлама, әулие дейді, мен жәннаттың жолын көре алам ба дейді, көресің дейді. Осы тұрған бетіңде үйге барып, әкеңнің маңдайынан, анаңның аяғынан сүйші сол саған жәннаттың жолы дейді. Байқыс бала жылап жібереді. Балапаным, неге жыладың дейді. Ғұлама, әулие, әкем де, анам да дүниеден өтіп кетіп еді дейді. Ендеше балам екеуін жатқан моласына барып, бірінің қабірінің маңдайынан, екіншісінің қабірінің аяғынан сүйші, ол да саған жәннаттың жолы дейді. Байғыс бала жылауын доғармайды. Өкіріп-өкіріп жылай береді. Балапаным, неге жылауын доғармадың дегенде, ғұлама, әулия, мен құндақтаулы кішкентай ғана нәресте едім. Қызыл шақа жаялықта жатқан едім. Ата-анам сол кезде өтіп кетті дүниеден деді. Мен тұла бойым тас жетім қалдым. Олардың қай жерде жатқанын білмеймін деп өкіріп жылайды. Сонда, балапаным, бір молаға барып, бір жер дөңгелеп сызып, мынау менің әкем де, екінші жер сызып, мынау менің анам деп, бірінің қабірінің маңдайынан, екіншісінің аяғынан сүйсең, сол саған жәннаттың жолы деді. Бұл жерде сүй деген ана топырақ сүй деген мағына шықпайды ағайындар. Осыны тікелей ұғынатын ақымақтар бар. Бұл жерде не дейді? Сол бір молаға барда, «Я Рабби, Я Рахман, менің ата-анам да осындай болып кетті ғой, осындай болып, солардың баршасына жәннаттан орын берші, дұға қыл» деді. Міне, осы отырған бәріңіз қазір не зират асып келдіңіздер. Қарақ қазақ зират деп сөйлейді. Негізінде зиярат деген сөз арабшадан аударғанда хабар алу деген мағынаны береді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламның хадисі бар. Өлілеріңді тірілеріңді зиярат қылып тұрыңдар деген. Өлі тірілерінен хабар алып тұрыңдар деген. Міне зиярат деген осыдан шығады. Бәріңіз қазір қабыр асып келдіңіздер. Сол кезде не істедіңіздер? Сыртты кетіп бара қолды жайдыңыздар,
Я Раббей, осылардың жатқан жерін жайлетші, топырағын торқайшы, дұға қылдыңыз ба? Естіп жатырда оны. Ал енді біз ертең ақ сүт берген анамызды, біз үшін ыстық суыққа күйген әкеміздің артынан дұға қылмасақ, не үшін біз перзент біз? Не үшін? Ойланыңыздар, сонтан мұқтарам жамағат, мен бұны неге айтып жатырмын? Бұны айтып жатқан себебім шәке, міне бүгін әкем деп атсыз ғой. Оны Алла субхан Алла тағала екі дүниенің бақытын нәсіп етсін. Өзіңізге, марқұмдарға жәннатул фирдаустан орын берсін. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.